Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін біз пернетақтада жоқ символдар тақырыбын өтеміз. Ол үшін біз мәтіндік редакторды ашып алайық. Біз сіздермен алдында Microsoft Word мәтіндік редакторымен жұмыс істеуді өткенбіз. Және бізге экрандық пернетақта керек. Өздеріңіз көріп отырғандағыдай, пернетақтада бізде сандар, әріптер латын және кириллица, яғни сонымен қоса тыныс белгілері, нүкте, өтір, жақша, пайыздық белгі, доллар белгісі, тор белгісі, леп белгісі, сұрақ белгісі, жұлдызша, белгісі, сызықша, төменгі сызықша және слэш, тік жақша, фигуралық жақша, яғни пішімдік жақша. Осы сияқты тыныс белгілерін қана таба аламыз. Басқа пернетақтада жоқ біз символдарды қалай аламыз? Соны қазір көрсетейін. Бізде жоғары мәзір жолында вставка деген мәзірге кіреміз. Сол жерде символ деген бар, символдар деген бар. Осы арада міне осы жерден алуға болады. Үлкен кіші белгісі бізде пернетақтада бар, тең болады пернетақтада бар. Келесі бізде символдар пернетақтада жоқ. Бұларды осы арадан алуға болады. Егер бұның ішінде жоқ болса, сіз іздеген символ, онда басқа символдар. Төменгі жақтағы басқа символдар батырмасын басып, осының ішінен іздейміз. Бұнда екі бет бар: символдар және арнайы белгішелер, арнайы белгілер. Символдардың ішінде, осының ішінде міне қандай керек сіздерге? Латиница керек па? Қосымша латиница керек пе? Кеңейтілген латиница керек пе? Барлығын осынан таңдап, фонетикалық символдар және тағы да басқа символдар бар екен. Осының ішінен табасыздар. Енді арнайы таңбаларға келетін болсақ, мысалға міне өздерің біліп отырған перенос дейді мысалға. Және авторлық құқықты көрсететін белгі, параграф белгісі, абзацты көрсететін белгі, товар белгісі, тауар белгісі. Мысалға параграф белгісін ставить, закрыть параграф 12. Осылай қажетті символды Word мәтіндік процессорынан вставка мәзірінің ішінен тауып аласыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.